Мәрьям мен Расул. Ерте бір замандарда бір отбасы болыпты. Олардың Мәрьям деген қызы мен Расул есімді ұлы бар екен. Мәрьям тұңғышы, ал Расул кенже баласы. Бірде балалардың әке-шешесі қалаға аттанады. Кетерінде олар Мәрьямға: «Ол, қызым, ақылды бол. Үймен Расул өзің аманат. Бауырында көзіңнен таса қалдырма. Саған сеніп барамыз. Жүреймін. Біз сендерге қаладан базарлық ала келеміз», деп қатаң ескертеді де қоштасып жолға шығады. Әке шешесі кетісімен Мәрьямды аулада ойнап жүрген достары шақырып алады. Қыз Расулды терезе алдындағы көгалға отырғызып, өзі балаларға барып қосылады. Біраз уақыт өтеді. Мәрьям ойын қызығына кіріп кеткен. Кішкентай Расул мүлдем ұмыт қалды. Осы кезде бір топ жабайы қаздар пайда болады. Олар терезе алдында отырған баланы қанаттарына отырғызып, ұшып кетеді. Ойнай-ойнай шаршаған қыздар тарқай бастайды. Мәрьям да үйіне оралады. Келсе, Расул жоқ. Ол ары-бері жүгіріп іздейді. Айғайлай, айғайлай даусы қарлығады. Әке-шешесінің айтқан сөздері есіне түсіп, өкініп жылайды. Інісін не де болса іздеп табу керек. Жүгіріп ауыл шетіндегі жазық далаға шығады. Ол алыста ұшып бара жатқан бір топ қаздарды көреді. Жабайы қаздар лезде қалың орманға кіріп көзден ғайып болады. Мәрьям інісін осы қаздардың алып кеткенін біледі. Себебі бірде ол ауыл адамдарының бала ұрлайтын жабай қаздар туралы айтқан әңгімесін естіген еді. Қыз құстардың ізіне түседі. Жүгіріп келе жатып, ол бір пешке тап болады. Қасына келіп: «Пеш, пешау, айта қойш, жабай қаздар қай жаққа қарай ұшып өтті?» деп сұрайды. «Алдымен сен маған отын сал, содан соң айтам», дейді пеш. Мәрьям тездетіп отын жарады. Жарған отынды пешке салады. Пеш оған жол көрсетеді. Қыз пеш сілтеген бақытқа қарай жүгіре жөнеледі. Біраздан кейін ол өсіп тұрған жалғыз түп алма ағашын кезіктіреді. Алма ағаштың бұтақтары қып-қызыл алмаларын көтере алмай жерге қарай иіліп тұр екен. Мәрьям оған: «Алма ағашау, алма ағашы, жабай қаздар қайда ұшып кетті?» дейді өтініп. «Қарағым, бұталарым иіліп сынуға айналды. Егер салған алмаларымды теріп алсаң, айтам», деп ағаш бір күрсінді. Мәрьям тездетіп пісіп тұрған алмаларды тере бастайды. Ағаштың жерге қара иіліп тұрған бұтақтары біртіндеп жоғары көтеріледі. Жеңілдеп бой түсіген алма ағашы қызға жол көрсетеді. Мәрьям сапарын жалғастырады. Оның алдынан енді
өзен шығады. Онда су емес, сүт ағып жатыр екен. Қыз жақын келіп, сүтті өзен, сүтті өзен. Жабайы қаздардың қайда ұшып кеткенін көрсетіп жіберші, дейді жалыныш түнімен. Бағана бір үлкен тас домалап құлап кетті, жолымды бүгеді. Енді сүттің ары қарай ағуына кедергі келтіріп тұр. Егер сол тасты жағаға шығарсаң, мен саған жол сілтер едім, деп өзін мұңын шығады. Мәриям қолына үлкен таяқ алып, тасты итеріп жағаға шығарады. Сыңғырлап аққан сүтті өзен оған жабайы қаздарды қайдан табатынын айтып береді. Сөйтіп Мәриям жүгірген қалпы қалың орманға жетеді. Ары қарай қайда жүрерін білмей аңтарылып тұрып қалады. Сол сәтте бүріні түбінде отырған кірпіні көреді. Қасына жақында. Кірпау, кірпі, жабайы қаздарды қалай табуға болады, деп сұрайды. Кірпі оған, менің соңымнан ер, дейді де өзі жиырлып, дөңгіліп кетеді. Осылай олар алдымен шыршалардың арасынан, онәрі ақ қайындар ортасынан өтіп, бір алаңқайға жетеді. Алаңқайда бір тауық аяқты үйшік тұр. Іште терезе алдында жалмауыз кемпір тоқыма тоқуда. Ал Расул есік алдында алтын алмамен ойнап отыр екен. Мәриям ақырын басып тауық аяқты үйшікке жақындай. Інісін көтеріп алып, қаша жөнеліп. Біраздан кейін жалмауыз кемпір терезеден сыртқа қарайды. Ойнап отырған бала жоқ. Ашуланған ол ысқырып жабайы қаздарын шақырады. Тез, ұстаңдар оны, қуып жетіңдер, баланы алдыма алып келіңдер, деп бұйырады. Жабайы қаздар қаңқылдап ұша жөнеледі. Расылды көтерген Мәриям қашып келеді. Анда-санда артына бұрылып қарап қояды. Міне, жол жүнекөй кезіккен сүтті өзенге жетеді. Тағы бір рет бұрылып артына қарайды. Жабайы қаздар жақындап қалған екен. Қыз қайда тығыларын білмей әбден сасады. Ол өзенге, өзен, өзен, бізді жабайы қаздардан жасырш, дейді. Сүтті өзен арнасынан жоғары көтеріліп, балалар астына кіріп отырады. Өзен үстімен ағып, оларда көзден таса қылады. Жабайы қаздар Мәриям мен Расулды көрмей ұшып өтеді. Қуғыншылар кетісімен балалар жағаға шығып, өзенге алғысын айтады да жолдарын жалғастырады. Ағайынды екеуін таппаған жабай ғаздар кері қайтады да жүгіріп келе жатқан Мәриямды тағы да байқап қалады. Бұл кезде інісін көтеріп алған Мәриям өзі кездестірген алма ағашына жеткен еді. Қыз ағашқа, алма ағашы,
Алмағашы, бізді жабай қаздардан жасырш, өтінем, деп көмек сұрайды. Ағаш Мәрьям мен Расулды қалың бұталарының астына отырғызып, жапырақтармен жауып мүлдім көрсетпейді. Қыздан адасып қалған жабай қаздар алма ғашын ары бер айналып, балаларды таппаған соң ұшып кетеді. Мәрьям тасадан шығып ағашқа алғысын айтады. Сөйтіп жолын жалғастырады. Міне, үйлеріне де жақындап қалған еді. Мәрьям бұрылып артына қарайды. Жабай қаздар тағы соңдарына түскен екен. Олар қызды қуып жетіп, тіпті Расулды қанаттарымен қағып әкетпекші болады. Бірақ қыз інісін құшағына қатты қысып жібермейді. Әрен дегенде құстардан сытылып шыққан Мәрьям алғаш кездестірген пешке де жетеді. Пеш, пеш, бізді мына шабай қаздардан құтқарш, өтінем, деп сұранады. Пеш балаларды ішіне отырғызып, бетін жапқышпен жабады. Ал жабай қаздар пешті айналшықтап ұзақ ұшып жүреді. Жапқышты қанаттарымен сабалап, сабалап аша алмай әбден шаршайды. Сөйтіп амалдары таусылған олар кері жалмауыз кемпірге қайтады. Мәрьям інісін көтеріп жерге түседі. Олар пешке алғысын айтып үйіне келеді. Артынша қаладан әкесі мен анасы да оралады. Қызы Мәрьям мен кішкентай ұлдары Расулға арнап әкелген базарлықтарын ұсынып жатады.